Кешар қадырлы көрермен, Түркістан арнасын тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Ақтарға Мұхаддас. Алдымен аңдатпа. Абай облысындағы ауылдарды су басып жатыр. Қардың еруінен Аягөз өзен арнасынан тасып, елді мекендерге жайылған. Ауласы мен қорасын су басқан азаматтарға қандай көмек көрсетіліп жатыр? Түркістан облысындағы 42 су қойманың 5-еуі толып тұр. Оған жаңбырдың мөлшерден тыс көп жауып, қар еруі себеп болған. Су айдындарының маңындағы ауылдарға қауіп бар ма? 28-29 аралығында тағы да қатты жауын шашын деп отыр. Соңғы 2,5 жылда еліміздің әрбір 5-ші адамы құмар ойындарға қатысы бар анықталған. Тіпті бесіктен бел шықпаған балалар бәстіге бастапты. Бұған тосқауыл бар ма? Абай облысындағы ауылдарды су басып жатыр. Қардың еруінен Аягөз өзен арнасынан тасып, елді мекендерге жайылған. Ауласы мен қора қопсысыны су басқан азаматтарға құтқарушылары қолдан келгенше көмек беруде. Дегенмен іздестіріліп жатқан адамдар да бар. Қазір су тасқыны қаупі төнген ауылдарда жергілікті ауқымдағы төтенше жағдай жарияланды. Бұл жаңа Семей ауданына қарасты Қаракөл ауылы. Тұрғындардың айтуынша соңғы жылдары мұндай жағдай болмаған. Қызылсу ауылға осыдан 15 жыл бұрын ғана қауіп төндіріпті. Су келген сәтте қауіпсіз жерге кетейін десек, жолдың жоқтығы кедергі болып тұр дейді тұрғындар. Жол жоқ, не көріп отырсыздар. Жолдың түрі мынау міне болсын деп. Неше жыл болды халық деген осы бенеттен қысы жаз осы жолмен бенеттен жат осы ауылдың халқы міне. Осы жол жасап берсе бізге мына жолды қиын. Балаларға не кісі адам біреу ауырып қалса да қиын мына қатынас қалаға осы жолмен бізге. Қаракөл ауылында 30-дан аса шаңырақ түтін түтетіп отыр. Төрт түлікпен айналысатын 10 шақты шаруашылық бар. Қатты ағыспен келген судың тереңдігі 1 метрге дейін жетіпті. Тіпті жеңіл техникаларға да дес бермеген. Төтеншеліктер уақытылы түскен хабарламаның арқасында судың беті қайтты дейді. 70-80 сантиметрге дейін судың деңгейі төмендеді. Қазіргі уақытта екі погрузчик суды жолын салып жатырмыз. Қазір үлкен су келетін жағдай болып қалатын жағдай болса, өзінің арнасымен жаңағы қазіргі уақытта салып жатқан жолмен кететіндей жағдай жасап жатырмыз. Және де Абай облысы төтенше жағдайлар департаментінің тарапынан бір дана техника 6 кісі осы баста отырмыз. Сондай ақ осы облыстың Шар қаласындағы 14 үй су астында қалған. Қазір 20 адам мен 8 трактор суды бұрып жатыр. Оған қоса Ақсуат ауданының Қызыл Кесік ауылынан Үштөбе елді мекеніне қарай баратын жолды да су шайып кеткен. Ал Аягөз ауданында 3 адам іздестіріліп жатыр. Олардың біреуі Аягөз өзенінен атпен өтпек болып, суға батып кеткен болуы мүмкін деген болжам бар. Тағы 2 адам өздері жұмыс істейтін шаруа қожалығына трактормен бара жатып, Борлы өзенінің ортасына тұрып қалған. Қазір төтенше жағдайлар қызметінің мамандары мен ауыл тұрғындары қайық және дронмен іздеп жатыр. Бағдәулет Тандарбай, Нұрсұлтан Ескендір, Түркістан 24. Ақтөбе облысының бірнеше ауданында су тасқыны тіркелді. Әйтеке би, Байғанин, Шұбарқұдық, Хромтау, Темір және Мұғалжар аудандары. Оның ішінде 74 адам эвакуацияланған. Апатқа Жем өзеніндегі су деңгейінің көтерілуі себеп болған. Оқиға орнында төтеншеліктердің 650-ден астам қызметкері жұмылдырылған. Барлық қажетті техника, күштер мен құралдар бар. Облыс әкімдігі таратқан ақпаратқа сәйкес төтенше жағдайлар вице-министрі Ерлан Нұрпейісов, департамент басшысы Нұрғали Жүнісовпен бірге аудандағы ахуалмен танысты. Су тасқыны кезеңінде құтқарушылардың күшімен Ақтөбе облысының аумағында бірнеше авариялық құтқару жұмыстары жүргізілді. Бүгінгі таңда жалпы 5500-ден астам үйдің аулаларына және де рампаны нығайту жұмыстарына қаптар төселген болатын. Сонымен қатар 14 мотопомпа елді мекенде орналасқан үйлердің аулаларына су шығару жұмыстарын жүргізуде. Бүгінге Маңғыстау облысынан 52 жеке құраммен 5 техника көмекке жолда келуде. Елімізде су тасқыны қаупі әлі сейілген жоқ. Елордамыз Астана маңындағы Қоянды ауылына су басты. Ашынған халық кеше түнде жолға шығып, оны жауып тастады. Тұрғындардың айтуынша біршама тұрғын үй мен аулаларға су кірген. Сол себепті олар төтенше жағдай енгізуді талап етуде. Әлеуметтік желіде желді ескен видеода наразы халық қыста қар алып, көктем мен жазда лай батпаққа батамыз деп отыр. Осы оқиғадан кейін Ақмола облысы әкімдігінің баспасөз қызметінен түсінік берілді. Олар ауылдарда су
тасқынына қарсы күшейтілген шаралар басталған мәлімдейді. Шамамен 150 мың текше метр қар шығарылып, 9,5 мың метр арықтар мен каналдар, сондай-ақ 46 дана су өткізу құбырлары тазартылыпты. 35 мың текше метр еріген су тартылған. Зеленоград ауданы Қоянды ауылы аула аумақтарынан су тарту және бұру жұмыстары жалғасуда. Жалпы Ақмола облысы және Астана қаласының төтенше жағдайлар департаментінен және Зеленоград ауданының жергілікті атқарушы органдарынан 76 адам, 17 бірлік техника және 18 мотопомпа жұмылдырылды. Өткен тәулікте 80 мыңға жуық текше метр су тартылды. Жұмыстар жалғасуда. Ал Түркістан облысындағы 42 су қойманың 5-еуі толып тұр. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары мәлімдеді. Олар Бөгені, Торланы, Шардара, Қапшағай және Қосқорған су қоймалары. Оған жаңбырдың мөлшерден көп жауып, қар еруде себеп болған. Бірақ су қоймалардың айналасындағы елді мекендерге қауіп төніп тұрған жоқ дейді мамандар. Сондай-ақ өңірдегі өзендердің деңгейі де төмендеген. Облыс бойынша 2500 шақырым арық атыздарда тазартылыпты. 28-29 аралығында тағы да қатты жауын шашын деп отыр таулы аймақтарда. Соғанда қазір біз барлық аудан қала басқармаларға дауылды ескертудің несін жібердік, ақпаратын қандай шырлы атқару қажеттігін. Өзендердің су деңгейі қазір төмен деңгейді. Барлық кешегі 21-не жауған аққан сулардың бәрі қазір ағып, өз несіне Сырдария өзеніне құйылып, қазіргі таңда келетін жаңбырлардың бәрін қабылдауға мүмкіндігі бар. Астанада әйелі Салтанат Нүкенованы қинап өлтірді деп айыпталған бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаевтың сот отырысы өтті. Алқабилердің 12 алқабидің 10-ы негізгі, 2-і қосалқы. Олар 300 үміткердің арасынан таңдалды. Алайда бақ өкілдеріне сот залына кіруге тыйым салынды. Дегенмен сот отырысы онлайн режимде тікелей көрсетілді. Онда Қуандық Бишімбаев прокурор тарапынан тағылған айыпты жоққа шығарып, кінәсін мойындамайтынын айтты. Я хотел бы сказать, Ваша честь, у меня даже не было возможности. Мен өз оқиғамды сот алдындағы тергеуде де, еш жерде де айтуға мүмкіндік болмады. Прокурордың қазіргі оқып отырғанының бәрі негізінен дәлел жоқ сөздер. Сол себепті Қылмыстық кодекстің 110-ші бабына қатысты қылмыс жасаған жоқпын. Кінәмді мойындамаймын. Қазақстанда букмекерлік кеңселерді бұқаралық ақпарат құралдары беттерінде және билбордтарда жарнамалауға тыйым салынуы мүмкін. Мәжіліс заң жобасын әзірлеуге кірісті. Құжатта салық және несие бойынша берешегі барлардың құмар ойындарына қол жетімділігін шектеу, лицензиясы жоқ шетелдік букмекерлік кеңселердің интернет ресурстарын бұғаттау тетіктері де қарастырылған. Елде бәстігі ойындарына тәуелділер саны артып барады. Қазіргі кезде біздің заң бойынша осы ойын бизнесі және әкімшілік және салық кодексінің заңы кодекстеріне сәйкес бізде тек қана Қазақстан Республикасының аумағында юрисдикциясында тіркелген заңды тұлғаларға ғана лицензия беріледі. Яғни ол басқа бір шет елдерде тіркелген болса, солардың заңды тұлғасы болса, бізде лицензияны алуға ешқандай құқы жоқ. Сондықтан мен айтып отқаным, қазіргі кезде бізде сондай лицензия алған букмекерлердің саны 12. Ал депутат Елнұра Бисембаевтың айтуынша, соңғы 2,5 жылда еліміздің әрбір 5-ші адамы ойын ойнайтын немесе құмар ойындарға қатысы бар анықталған. Тіпті мектеп оқушылары да ойынға қатысып, бәстіге бастаған. 400 мыңдай адам букмекерлер мен казинолардың тұрақты клиентіне айналған. Ажырасулардың 40%-на да лудомания тікелей себеп болып отыр дейді депутат. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа баратындардың да дені осы құмар ойындарына шалдыққандар. Мәселен, 2022 жылдың елімізде 3676 азамат өз-өзіне қол жұмсаса, олардың әрбір 5-сінің себебі лудомания екен. Өкінішке қарай, бұл дерт қазір әскерде де кең етек алған, бұрын сарбаздар арасында әлімжеттік бар болғанымен суицид өте сирек болатын. Қазір әлімжеттік азайғанымен сарбаздардың өзіне қол жұмсауы жиілеп кеткен. Олардың көбі құмар ойындардың шырмауынан шыға алмай, осындай жан түгеушілік қадамдарға барып отыр. Түркістан облысында соңғы 3 айдың ішінде 113 әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Ең сорақысы, бұның бәрі кәмелет жасқа толмағандар жасаған
тәртіпсіздік саны. Бұл статистика былтырға қарағанда 64 іске көбейген. Бұл туралы кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының төрағасы Бақтыбек Сауран мәлімдеді. Облыста жасөспірімдердің бұзақылығы бойынша келес ауданы көш бастап тұр екен. Мұнда 3 айдың ішінде 33 іс тіркелген. Ал екінші орындағы Түркістан қаласында 14 құқық бұзған жағдай тіркелсе, Шардара ауданында дәл осындай 13 іс ашылған. Бүгін 17 ауданы қаладан жиналған полиция қызметкерлері өз өңірлері бойынша кәмелет жасқа толмағандар арасындағы тәртіпсіздіктер туралы баяндап, оларға қолданылған заң бойынша баяндады. Келес ауданында осы қайғылы жағдай орын алды. Кәмелет толмаған жасөспірімдер өзара топ боп төбелесті. Нәтижесінде бір бала қайтыс болды. Қазір таңда оның қылмыстық ісі Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 106 бабы 3 бөлігімен осы кәмелетке толмаған мамандандырылған сотта қаралып жатыр. Ол бойынша жаңағы 30 балаға осы төбелеске қатысқан 30 баланың үстінен полиция органдары тарапынан әкімшілік хаттамалар толтырды. Елімізде интернеттегі алаяқтық соңғы 7 жылда 10 есеге өскен. Бұл қылмыстан келген залал 21 миллиард теңге. Сондық статистиканы парламент мәжілісіндегі жиында ішкі істер министрінің орынбасары Айдос Рыспаев бөліскен болатын. Көрмеу қиын мәселемен күрес Түркістан облысында дәл қазір асқынып тұр. Сайрам ауданында өткен жиын сөзіміздің айғағы болмақ. Интернет алаяқтықтың қазіргі қоғамның ең өзекті әрі маңызды мәселесіне айналды. Халқы тығыз орналасқан Сайрам ауданында 2 айдың ішінде 21 интернет алаяқтық тіркелген. Сондықтан болар полиция басқарма басшысы аңқау елге арамза молда болғандардан абай болуға шақырады. Тіпті қолында компьютер, смартфон, планшеті бар кез келген адамның кез келген уақытта ақпараттық жүйенің соның ішінде интернет алаяқтардың құрбанына айнала алатынын ескертті. Аудиториясы үлкен, соларға өтініш жасап, соларға ескерту, солар өздерінің аккаунттарында роликтер шығару, солар арқылы ескерту, қайталып өтем тағдымына, жұма намаздарда әр неден кейін ескерту имамдармен, сонымен қатарына баннерлер. Енді баннерлер, орталықтағы баннерлер ғана әсерін тигізеді, баннерлерді жарнама ретінде оларды міндеттерді көрсетеміз. Тек сол амал бұл жерде интернет алаяқтармен күресу. Басқа енді тек қана халықпен тығыз байланыста болу, халықтың алдына шығып сөйлеу, ескерту. Кибер алаяқтың арбауына түскен жандардың бірі Бақыт Жолшыбекова айтуынша келіншек алаяқтарға бір емес үш рет алданған. Бір күні өзім бір іспенен, бір тірлікпенен OLX-ке кіргім келді дағын, қарадым енді. Біз автокөлікке көбіне іздейтініміз шиповы покрышкілермен, летний, зимний деп қазір бөліндік қой, сондай алайын деп кірдім. Прокуратурада істеймін деп бір қыз жіберіп отыр. Енді мен енді сендім енді ол кісіге, сөйтіп мен 301 000-ды аудар жібердім. Биыл жыл басынан бер 3,5-нан аса интернет алаяқтық деректі тіркелген. Бұл жалпы қылмыстың 18%, ал былтыр 3700-ден аса қылмыс ашылып, қазақстандықтарға 850 миллион теңге қайтарылды. Айдос Игіліков, Досжан Аяған, Түркістан 24. Жеңіл өнеркәсіптің мысын әлі күнге импорт басып жатыр. Тоқма тігіні саласы көбеймейді, барының өзі аяғына нық тұра алмайды келеді. Мұны мәжіліс депутаты Қайрат Балабиев айтты. Мысалы, 2024 жылғы есеп бойынша елімізде тоқылған және трикотаж шұлық бұйымдарын өндірумен айналысатын 24 заңды тұлға бар. Дегенмен өнімнің 80% шетелден әкелінеді. Өйткені импорттық тауарлар өте арзан бағада болғандықтан жоғары сұранысқа ие. Сол себепті отандық өндірушілер импорттық өнімдермен бәсекеге түсе алмай отыр, дейді депутат. Тоқыма тігін саласы кеңеймек түгілі барының өзі аяғына нық тұра алмай жатыр. Бұған мемлекеттік қолдаудың жеткіліксіздігі және салықтың жоғары жүктемесі себеп. Импорттық тауарлар арзан болғандықтан жоғары сұранысқа ие. Мұндай жағдайда отандық өндірушілер импорттық өнімдерден бәсекеге түсе алмайды. Импорттық өнімнің басым бөлігі төмен баждармен әкелінеді. Бұдан бөлек отандық кәсіпорындар сапалы шикізатқа, сондай-ақ Қазақстанда өндірілмейтін шикізатқа мұқтаж.
Түркістанда жылжай бар, ерекше саябақ салынып жатыр. Елімізде балама жоқ бұл нысанда тропикалық өсімдіктер, ағаштар өсіріледі. Оның құрылыс жұмыстарымен облыс әкімі Дархан Сатыбалды танысты. Арнайы жылжай ғимаратында саябақ қысы жазы бойы жасыл болып тұрады. Сонымен бірге сахна, трибуна, екі су бұрқақ, ойын алаңы, скейтбординг және шатырлар салынады. Саябаққа түрлі құстар, балықтар әкелінеді деген жоспар да бар. Бүгінде мұнда ағаштар, гүлдер егіліп, көгалдар төселген. Түркістан облысының шаруалары көктемгі дала жұмыстарына кірісіп кетті. Негізінен бұзылған көліктерді жөндеп, соқа, тырма, сақадай сай еткен әдейхандар ауыл шаруашылық дақылдарын себе бастаған. Облыс әкімінің орынбасары Ермен Кенжеханұлы бастаған жұмысшы топ бұл істерді арнайы барып көрді. Ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне мемлекет тарапынан қолдау шараларын түсіндірді. Толығырақ әріптесім тарқатып айтсын. Көктемнің әрбір күні жылға азық. Бұны жақсы түсінетін шаруалар ауа райының әрбір сәтті күнін пайдаланып, дала жұмыстарына кірісті. Дегенмен, қазығұрттық шаруалар мемлекет тарапынан беріліп жатқан жеңілдетілген жанар жағармайды дұрыс қолданбай отырған сыңайлы. Бүгінде өңірге көктемгі дала жұмыстары үшін 896 тонна дизель отыны қарастырылғанмен, әлі бірде-бір литра алынбаған. 40 күн бойы Шымкенттегі МПЗ ремонтта болады. Сол себептен бізде уже мынау ендігі айдан бастап берілетін өнім көлемі азаяды. Бұл дегеніміз мынау мүмкін енді болжау бойынша дефицит мәселесі болуы мүмкін. Сол себептен қазір бізде қолда бар, қарастырылған, арзандатылған жанар жағымай тезет алып кету керек. Біз енді қосымша егер қажеттілік болатын болса, қазір заявка беріп жатырмыз министрлікке. Қосымша алайын деп жатырмыз. Бірақ министрлік айтып жатыр, сіздер қосымша сұрайсыздар, а бірақ қолда барды алмайсыздар дейді. Жиында шаруалар үшін мемлекет тарапынан беріліп жатқан қолдаулар жайы сөз болды. Жұмысшы топ өкілдері жеңілдетілген несие мен субсидияларға қол жеткізу үшін ең бастысы Госагро сайтына тіркелу қажеттігін жеткізді. Себебі мемлекет тарапынан берілетін қолдауға ие болу үшін өтінімді электронды түрде шаруа өзі бере алады. Инвестициялық субсидиялау деген арнайы бағдарлама бар. Бюджет, облыстық бюджеттен 8-де 3 миллиард теңге қаржы бөлінген. Яғни бұл аталған бағыттарға сәйкес мемлекеттік қолдау көрсетіледі. Яғни ауыл шаруашылық техникаларын сатып алғанға, мал бордақылау алаңдарына, тауарлы сүт фермаларына, жылыжай кешендеріне, су үнемді технологияларын енгізгеніне, 5 гектардан басталатын қарқынды бауларға және жеміс көкөніс сақтайтын қоймаларына. Басқосуда су үнемдеу технологияларын енгізу, ауыл шаруашылығы техникаларын жаңарту, сондай-ақ жылыжай шаруашылығын Қазығұрт ауданында дамыту бағытында ұсыныстар мен пікірлер айтылды. Шаруалар түсіндіру жұмыстарының маңыздылығына өз ойларын жеткізді. Біз жылыжай шаруашылығымен айналысамыз. Бізде 1 гектар жылыжай шаруашылығы. Қазіргі түсіндіру жұмыстары бұл субсидиялау мәселесі бойынша түсіндіру жұмыстары болды. Субсидияның қалай алуға болады, қай жерге документ тапсыруға болады, сол жағы бары қарастырылған, барлығынан түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, өзімізге керекті мағлұматтың бәрін алдық. Және де осы ауыл шаруашылығында керекті мал шаруашылық басқа да өнімдеріне субсидиялар жөнінде мағлұматтар берілді. Қазығұрт ауданында биыл 92.100 гектар алқапқа ауыл шаруашылығы дақылдарын егу жоспарланып отыр. Сондай-ақ шаруалар су үнемдеу технологиясын 420 гектарға енгізіп, мемлекеттік қолдауға ие болады деп күтілуде. Жиын барысында шаруаларға ауыл аманаты бағдарламасының тиімділігі де түсіндірілді. Ұлттық жоба биыл да өз жалғасын табады. Айта кетсек, былтыр 19,8 миллиард теңгеге 3200-ден астам жоба қаржыландырылған еді. Бексұлтан Бекбатша, Нұрболат Әмір, Түркістан 24. Бүгін Түркістанда аманаттық бастауыш партия ұйымдары бас қосты. Форумға өңірдегі 241 ұйымның төрағалары жиналды. Отырыста облыс әкімінің орынбасары Бейсен Тәжібаев сөз сөйлеп, қатысушыларға тынымсыз еңбегі үшін алғысын білдірді. Сондай-ақ облыстағы түйткілді мәселелер мен идеологияға қатысты жалпы статистикаға тоқталды. Жиында өңірде бой көтерген заңсыз ескерткіштер, түрлі этнос өкілдерінің арасындағы келеңсіз оқиғалар, дін аномастикасында бірнеше тақырып қозғалды. Сондай-ақ жұмыссыздық мәселесін шешу жолдары баса айтылды. Оның бірден бір шешімі жастарға бөлініп жатқан тегін гранттарды игеру, бос жұмыс орындарына тарту. Мәселен, былтыр облыста жас буынға арналған 12 мемлекеттік бағдарлама іске қосылған. Өңірімізде 650 мыңнан астам жас бар. Бұл енді
Өңірде 2 миллион халық болса, соның 30% астам біздің жастарымыз работа. Естесіне біздің арамызда сол проблема алды. Нит санатындағы жастар ешбірде жер жұмыс істемейтін, ешқайда оқымайтын жастарында қатар көбейіп отыр. Енді қазіргі біздің есебіміз бойынша бұл 56 мың жасты құрайды. Біз өткен жылы түрлі жұмыстардың нәтижесінде бұл цифрді аздап төмендеттік. Бірінші кезекте мынау түрлі оқу орындарына тарту. Біздің Түркістан облысында 2022 жылы арнаулы оқу орындарында бізде 49 арнаулы оқу орны бар колледждер. Ол жерге 17 мың колледжге орын бөлінген, тегін оқу орны табылады. Соның 11 мың ғана студенттер қабылдаған. Статистикаға сәйкес, қазақстандықтардың үштен бірі отбасылық кіріспен шығысын мұқият есептеп, жүйелі жүргізбейді. Оңды-солды несие алып, қарызданып, қауғаланып, төлеуге келгенде шақшыдай басы шарадай болып жүргендер жетіп артылады. Білікті ментор Жандос Әзімбай мұның барлығы қаржылық сауаттылықтың жоқтығынан дей. Сол үшін соңғы кезде облыста қарсыз қоғам ұлттық жобасы қолға алынған. Жауаптылар биылдың өзінде тағы 10500 тұрғынға көмек көрсетпек. 23 жылы интернет алаяқтарға қазақстандықтар 21 миллиард теңгесін беріп қойған. Бұндай өте нашар статистикалы бізде көп. Бұны мен не үшін айтып отырмын? Бұның бәрі түбінде қаржылай сауаттылықтың төмендігінің арқасында. Лудомания болсын, суицид болсын, ажырасу да болсын, ол біздің қоғамда қаржылай сауаттылықтың төмендігінің арқасында. Қазіргі уақытта осы жоба былтыр жылы Амарат партиясының ұйымдастыруымен Халық банктің қолдауымен іске асырылған. Қазақстан бойынша 62500 адамды 8 облыста пилоттық жоба ретінде оқытты. Айта кетейік, бастауыш партия ұйымдары төрағаларының өңірлік форумы алғаш рет өткізіліп отыр. Оған 241 ұйым төрағалары қатысты. Ал бүгінде облыстағы партия мүшелерінің саны 80 мыңнан асады. Бұл республика бойынша ең жоғарғы көрсеткіш. Айдана Дүйсенбаева, Медет Пірәлі, Түркістан 24. Әйел, қоғам, бизнес. Бүгін Сауран ауданында өткен іскер әйелдер форумына таңдалған тақырып осы. Оған аймақтың кәсіпкер қыз-келіншектер қатысып, ұтымды кейстермен бөлісіп, тәжірибе алмасты. Еңбегі жанған арулар жаңадан құрылған ауданның дамуына атсалысу жайын талқылады. Басқосуда сөз алған облыстық мәслихат депутаты Баймахан Сүлейменов өңірде белсенді әйелдер қатары күн санап артып келе жатқанын атап өтті. Түркістан қаласы облыс орталығы болғалы бері Сауранның 12 ауыл округі, 38 елді мекені бір аудан болып, сіздерменен біздердің халқымызды осындай аудан тұрғындар деген атаққа іліктіріп жатыр. Оның енді іскер әйелдер қауымдастығы біздің Сауранның ашылуы ол заңдылық. Мына басқа да аудандардан ашылуына біз шындығында тілектеспіз. Өзбекстан Республикасының Самарқан қаласы орта ғасыр тарихынан сыр шертетін шаһар. Шығыс ғылымының орталығы болған бұл қала заманда тіпті Ұлы Жібек жолының қайнаған базары болған. Ал бүгінде туристер көне шаһардың қандай тарихи нысандарына көп барады. Тілшіміз Бақдәулет Анарбай сырға толы Самарқанға сапар шегіп, осы сұрақтың жауабын іздеп қайтқан болатын. Сюжетін көрейік. Самарқан Өзбекстандағы халқы бойынша екінші, жер көлемі бойынша үшінші орында алып жатқан қала. 14-ші ғасырда Әмір Темір империясының астанасы болған. Шаһардағы тарихи нысандардың көбі сол кезеңде бой көтерген. Сондықтан келушілердің басым бөлігі әуелі осы даңқты қолбасшы жерленген кесенеге келеді. Дегенмен мавзолейдің сыртқы бейнесі өзбекстандық құрылыс шеберлерінің арқасында бұрынғы бейнесінен гөрі үлкен өзгеріске ұшыраған. Ал мына қатарға кесененің 19-20 ғасырдағы түсірілген суреттері ілінген бұл фотоларды француз ғалымдары түсіріпті. Бұл фотоға аңғарып қарайтын болсақ, кесененің сырты мүжіліп, қабырғалары қақыраған, осыдан мавзолейдің қаншалықты өзгеріске ұшырағандығын біле аламыз. Кесененің ішінде Әмір Темірден бөлек оның әулет мүшелері жерленген. Олардың қатарында ғалым Ұлықбек те бар. Әмір Темір Қытайға жорық кезінде Отырар қаласында қаза тапса да, денесі Самарқанға жеткізіліп жерленіпті. Келушілер көптеп баратын тағы бір тарихи нысан Регистан алаңы. Қазір бұл жер туристер мен тұрғындардың серуендейтін орны. Регистан сөзі парсілен аударғанда топырақпен көмкерілген жер деген мағынаның білдіреді. Бұл алаңда Чердор, Телякарей, Ұлықбек медреселер орналасқан. Үшеуі де ЮНЕСКО-ның ерекше қорғауында. Айта кетерлігі, үш медресенің екеуін кіші жүзден шыққан даңқты батыр Жалаңтөс Бахадыр арнайы бұйрықпен салдырыпты.
Медресенің ішінде қолөнер бұйымдарын сататын орындар қаз-қатар тізіліп тұр. Регистандағы қызық кеш бата басталады екен. Медресе алдында жергілікті өнерпаздар керней барабанмен өнер көрсетеді. Оны тамашалаушы туристер де жетерлік. Еуропалықтар мен америкалықтар, шығыс азиялықтар да осында. Әсіресе отандастарымыздың қарасы көп. Қазір біз Регистан жерінде тұрмыз. Өте керемет. Бәріне енді қазақ еліне қош келіңіздер, келіңіздер, Наурыз мерекеміз құтты болсын. Енді ең бірінші Ташкентте әрине өз қала ғимаратымен таңғалдырды. Самарқандта әрине Регистан. Енді бұл туралы бұрын естіп едіңіз? Жоқ, шыны керек, енді тарихта әрине естуіміз бар, бірақ былай жалпы білдік. Енді бірінші рет келіп отырмыз, өте керемет екен. Туристер атпасын бұратын тағы бір орын Ұлықбектің обсерваториясы. 1409 жылы билікке келген Әмір Темірдің немересі ғылымды дамытуға бет бұрады. Сөйтіп мәрмәрден жасалған аспап арқылы аспан денелерін зерттеуге тырысқан. Дегенмен обсерватория Ұлықбек биліктен кеткен соң бұзылыпты. Қазір аспаптың градустарға бөлінген төменгі бөлігі ғана сақталған. Бағдәулет Анарбай, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Бүгін халықаралық театр күні. Осыған орай біздің түсірілім тобы Түркістан облысындағы ең алғашқы театр жұмын құттықтап қайтты. Бір қызығы, ұжымда театрда табысқан 6 жұп бар екен. Жүректері өнерде табысқан жандар жайлы толығырақ тілшіміздің сюжетінен көрек. Райымбек Сейтметов атындағы музыкалық драма театрының құрылғанына арада небәрі 24 жыл. Дәл осы 24 жыл ішінде киелі сахнада түрлі қойылымдар қойылды. Одан бөлек сан түрлі тағдырлар дәл осы киелі сахнада тоғысты. Қазір мұнда дайындық болып жатқан сияқты, барып бірге көрейік. Әртістердің әр күні ең алдымен дәл осындай дауысты жаттықтырудан басталады. Таңның атысы, күннің батысы көрермен көңілін қалай ауласақ деп жүрген бұл ұжымның ішінде жуырда күміс тойын тойлағалы жатқан жұптар да бар. Соның бірі Мұрат пен Майра. Олар театр алғаш ашылған жылы қыз жігіт болып еңбек жолын бастаған. Содан бері қош жұп халық алдында өз міндетін абыройлы атқарып келеді. Сахнадағы таза жұмыс басталған кезде үлкен әртістермен жұмыс істеудің өзі қандай керемет. Бұл жаңағы көбіне батырдың рөлдеріне түседі ғой. Ертегілер бар, басқа бар. Мен жаңағы қозы көрпеш, Баян сұлудағы Баян, еңліктегі, еңлік кебекте еңлік, сондай рөлдер бар. Сонда жаңағы жастық жалын ғой, махаббат ұрып тұр кеудеде. Сонымен талай сол сахнаға байланысты қызғаныштар, керемет бір өрбіген кездер болды. Мұрат пен Майра ерлі зайыпты ғана емес, сонымен қатар өңірде бір-біріне сыншы әрі жанашыр дос. Екеуі де тәжірибелі актер болғандықтан үнемі басты рөл сомдайды. Соның бірі бір түп алма ағашы қойылымы. Спектакльде Майра Мақұлбекова ана образын сомдаса, күйеуі Мұрат оның ұлы боп ойнайды. Былай махаббат сахнасында ойнаған емес біз, бірақ жаңағы анасы баласы болып, анасы баласы. Бір сахналар болады. Бір спектакльде, мен басқа рөл, бұл басқа рөлде. 3-4 спектакль бар сондай. Сондай ана бала болып ойнаймыз. Бір спектакльде бір түп алма ағашында мен үлкен баласы болып, менің анам ба ойнайды. Екеуміз сахнада көп кездесеміз. Райымбек Сейтметов театры бір ұжым ғана емес, тұтас бір әулеттесекте болады. Өйткені мұнда бір-бірін тапқан 6 жұп бар. Сондықтан олар отбасы болып араласып өзара тонның ішкі бауындай жақын болып кеткен. Мен де жұбайым осы театрда жұмыс істейді, өзімнен бастайын. Бірақ ол актриса емес, ол техникалық саласа, сахна жағынан, сахна жабдықтауын, басқаларын, басқа нәрселерді жасайды. Сол сияқты менің айтайын дегенім, мысалға бұл жұптар болатын болса, театрда көбінесе жұмыс істейтіндер актер-актрисаларды алатын болсақ. Сондықтан біздің де әртістердің ішінде бар актер-актрисалар. Жұп болған, семейный, сондай бір отбасылы нелер актерларымыз бар. Бүгінгі 27-ші Наурыз халықаралық театр күні мен үшін жүректен құттықтаймын. Өнер ордасында жұмыс істейтіндердің басым көпшілігі Райымбек Сейтметовтың шәкірттері. Яғни олар обастан бір атаның баласындай бауырмал болып өскен. Тек биылдан бастап басшылық жұмысқа жас әртістерді алатынын айтады. Ол кезде театрда табысқан жұптар қатары тағы да артуы мүмкін. Балмәлшер Дархан, Балғынбек, Қыдыр Өтеш, Түркістан 24.
Дилмар. Қазақ қара сөздің қаймағын қалқып, кезгелген мәселенің шешімін айта білген шешен тілдің есін осылай атайды. Жетісу облысында дәл осындай атаумен оқушылар арасында интеллектуалдық сөз сайысы өтті. Республикалық деңгейдегі тележобаға Қызылорда, Түркістан, Абай, Жамбыл және Алматы облыстарының командалары жиналған. Ақыл ойды дамытып, пікір алмастыруға баулайтын Дилмар додасына Жетісу телеарнасы мұрындық болыпты. Пікірсайыс адамдармен қарым-қатынас құра алу қабілетін шындайды. Әртүрлі ортамен араласып, құндылықтары бір мүдделес адамдарды табуға септігін тигізеді. Түркістандық қатысушылардың айтуынша, бұл жердің атмосферасы өзгеше, өзіне тартып тұрады. Ал бұл бағдарламаның артында қаншама көрерменнің сенің сөзіңді тыңдап отырғанын білгенде, жауапкершілік те арта түседі дейді. Жобаға келетін мұза, бұл жоба адамды еркін түрде, және де басқа да тәжірибелерді жинау, тағы да басқа тақырыптарда ой қозғай алу үшін өте көп үлесін қосалады. Пікірсайыс ол өзінің ойын айту, оймен бөлісу, ойын тіке жеткізуді береді. Мен өзім пікірсайысқа және дебаттарға қатысудың алдында ойын бөлісу қиындығы бар тұғын. Бірақ осы бір жарым жылда осы қиындығымнан айырылдым деп ойлаймын. Біз оқушының білім деңгейін тестілеумен анықтау дұрыс емес деп санаймыз. Олай болса, ерекше көзқарас тобы ортаға шақырамыз. Мен саған ағылшын тілі кітабы осыны жатта деп айтып жатқан ешкім жоқ. Дилмар бағдарламасы 2022 жылдың 90 айында қолға алынған. Облыстық білім басқармасы мен Жетісу телеарнасының бірлескен жобасы. Жарыста үміткерлер қоғамдағы өзекті тақырыптарды талқылайды. Биылғы маусымның басты ерекшелігі әр топта бір өзге ұлт өкілі болуы тиіс. Ұйымдастырушылардың сөзінше, бүгінгі буын осылай халықтың рухани құндылықтарын санасына сіңіріп өтсе, ұлттың ұтары көп. Біздің Жетісу өңірінен 3 команда қатысып жатыр, өзге облыстардан келіп жатыр. Кім жеңімпаз болатынын ойын барысында көреміз. Балалардың қарым қабілеті де байқалады. Ең бастысы барлығымыздың енді мақсат мүддеміз бір, осы қазақтың сөз өнерінің дамуына үлес қоссақ, содан кейін жалпы белсенді жастар бізде қоғамда көп болса деп ойлаймыз. Аталған тележобаны республикалық кезеңі сәуір айының соңында көрерменге жол тартады. Бағдарлама маусым айына дейін жалғасады. Жеңімпаздар арнайы дипломдармен және ақшалай сыйлықтармен марапатталады. Назым Қайратқызы, Ернұр Медет, Түркістан 24. Осымен қазірге келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Жаңалық күтіңіздер, Түркістан телеарнасы шаңырақта қосулы болсын.